Кайрылкум, баршаңызга тукмас сурааңызды кош келдиңиздер. Сиздер менен бирге Айгүл Нурпейс кызы, мен бүгүн сиздерге реглан сызыгын токуудун эки түрлүү әдісін көрсөтөмүн. Бул узор менен токулуу, өтө әдемі жана осындай узорсуз сай токулуу. Энди узор менен токулатынга келетин болсок, биз кардиган кофтар токкон кезде мойнунан баштап ілмектерді беске бөліп аламыз. Ол екі иығы, алды және арқасы болып бөлінеді. Бөліп алғаннан кейін осылай реглан сызығын тоқимыз. Біз әдетте реглан сызығына екі ілмек, бір ілмек қалдырып ортадан тоқитынбыз. Ал енді бұл жерде ешқандай ілмек қалдырмай ақ тоқуға болады. Міне осылай бөліп алғаннан кейін, мысалы бұл жағы міне жеңіл болса, соңғы жеңнің соңғы екі ілмегіне дейін тоқимыз да, екі ілмегінен узор қып тоқып ілмектерді көбейтеміз. Бұл ортасы тура, бұл жеңіл болса, бұл арқасы. Екі ілмек қалды, осы екі ілмекті оңға қаратып аламыз. Осылай ілмектерді оңға қаратамыз дағы, енді сырт жағынан алып екі ілмектен бір ілмек тоқып және бір ілмекті іліп алып тағы бір ілмек тоқып екі ілмекті бізден босатамыз. Не бізде сонда екі ілмектің орнында үш ілмек пайда болды. Енді бұл екі ілмектіне өзі солға қарап тұр, бұларды өзгертпейміз. Осылай тұра береді. Не тағы да үш ілмек тоқимыз. Бір ілмек, бір ілмекті іліп аламыз да үшінші ілмекті тоқып екі ілмекті бізден босатамыз. Енді ары қарай ілмектерімізді тоқи береміз. Узормен болса узормен, немесе осылай оң ілмектермен осылай тоқып алдық. Енді теріс жағынан ілмектердің барлығын теріс тоқимыз. Реглан сызығында осылай теріс тоқимыз. Бұл не реглан сызығы, және екі ілмектен тоқылған үш ілмекіне бір іліп алған ілмегіміз екі және үш, осы аяғына дейін тоқимыз. Осылай тоқып алдық. Өстіп не екі шетте ілмектер көбейіп отырады. Тура ортасы осылай әдемі тоқылып отырады. Өзі бір оң ілмек секілді, өте әдемі. Енді оң жағынан тағы да өстіп ілмек көбейтеміз. Соңғы тура ортадағы соңғы екі ілмекке дейін тоқи береміз де, екі ілмектен тағы да үш ілмек тоқимыз. Тоқып алдық. Тура ортасы екі ілмек қалды, осы екі ілмекті тағы да оңға қаратып аламыз дағы. Бір ілмек, бір ілмекті іліп алып екі ілмектен үш ілмек тоқыдық. Бұл сол жағына келгенде өзі ілмектер солға қарап тұр, оларды өзгертпейміз. Тура осы тұрған қалпында бір ілмекті тоқып алып, бір ілмекті іліп алып және бір ілмекті тоқып аламыз. Екі ілмектен үш ілмек пайда болды. Енді ары қарай ілмектерімізді тоқи береміз де, одан кейін теріс жағына келгенде ілмектер теріс тоқып, немесе тоқып жатқан узорымызбен тоқимыз дағы, оң жағына келгенде тағы да реглан сызығынан өстіп узор тоқып екі ілмектен үш ілмек тоқып осылай ілмек көбейте береміз. Өте әдемі, осылай тоқысаңыздар да болады. Міне енді екінші түріне келетін болсақ, бұл да өте оңай. Бұл жерде реглан сызығына ешқандай да ілмек қалдырмаймыз. Арқасын тоқып аламыз дағы, одан кейін тура осы екі ортадағы протяжкадан тоқимыз. Тура ортаға дейін тоқи береміз. Бұл мысалы арқасы болса, бұл тура ортасы ортадағы протяжкадан осылай тартып, бір ілмекті осылай икстап іш жағынан алып тоқимыз. Осылай тоқып алдық. Бұл бізде арқа жағына қосылды бір ілмек. Енді осы протяжкадан тағы да бір ілмекті тартамыз дағы, оны былай емес, керісінше осылай іліп аламыз да сол жақтағы бізге
сырт жағынан алып бір ілмекті оқимыз. Сай. Ілмекті оқып алдық, енді ары қарай ілмектерімізді оң немесе тоқып жатқан узорымызбен осылай тоқи береміз. Ал теріс жағынан ілмектердің барлығын теріс тоқимыз. Немесе сол тоқып жатқан узорымызға қарай тоқимыз. Енді мен сіздерге мысал ретінде көрсетіп жатқандықтан мен ілмектердің барлығын қазір теріс жағынан теріс тоқимын. Мен теріс жағынан тоқып алдым, енді оң жағынан тағы да тура осы ортаға дейін осылай тоқи беремін. Реглан сығына дейін осылай тоқи беремін. Одан кейін тағы да бір-бір ілмектен екі жағына көбейтемін. Не, тура ортасына келді. Не, протяжка ортадағы. Не, мынау арқасы болса, мынау иығы. Осы екі ортадағы протяжка. Осы протяжканы тартамыздағы, осы іліп, сол жақтағы бізге, және икстап, сырт іш жағынан алып, сол бір ілмекті оқимыз. Және осы протяжканы бізді осылай. Бізге қарап тұрған жағынан, бұлай теріс жағынан емес, оң жағынан, осылай бізге қарап тұрған жағынан, осылай сол жақтағы бізге үстіп өткіземіздағы, оны осылай сырт жағынан алып, бір ілмекті оқимыз. Осылай тоқып алдық. Ары қарай аяғына дейін тоқи береміз. Сонда осындай әдемі реглан сызығы тоқылады. Не, бүгін сіздермен реглан сызығын тоқудың екі әдісімен таныстық. Енді бұл жерде түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.